Сондай ақ өңірде коронавирустың алдын алуға бағытталған жедел штаб жұмыс жасайды. Жедел желіде іске қосылған. Қазіргі таңда облыс бойынша қанша адам карантинде жатыр? Арнайы әзірленген обсерваторияларда орындар саны жеткілікті ме? Келесі сюжеттен көріңіздер. Өңірдегі алдын алу шаралары қарқынды жүргізіліп жатыр. Тұрғындар өздерінен ОРВИ белгілерін байқаған кезде бірден 103 нөміріне жүгінген абзал дейді мамандар. Ал коронавирусқа байланысты басқа да сауалдар туындаған жағдайда көп салалы 67-52-08 нөміріне хабарласып кеңес алуына болады. Бұдан бөлек бірыңғай республикалық 14-06 желісі де жұмыс жасайды. Также напоминаем гражданам. Тұрғындарға тәулік бойы қызмет көрсететін жедел желілердің іске қосылған туралы хабарлаймыз. Жедел қызмет көрсету штабы құрылды. Кез келген уақытта бірыңғай республикалық немесе қалалық жедел желі арқылы толық ақпарат ала аласыздар. Дегенмен сақтық шараларына немқұрайлы қарамаңыздар. Ал коронавирус кең тараған елдерден ұшып келген адамдар бірден бақылауға алынады. Яғни олар өздерін жақсы сезініп, дене қызуы анықталмаса, үй карантиніне жатқызылады. Ал қандай да бір тұмаудың белгілері бола қалған жағдайда 14 күн бойы дәрігерлердің қарауында болмақ. Граждане, пересекающие границу. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы шекараларына блок бөгеттер қойылған. Яғни шекара асып келген адамдар медициналық бақылаудан өтеді. Арнайы сауалнама толтырып, дене қызуы тексерілетін болады. Барлық тексерулерден өткеннен кейін үйіне жіберіліп, жіберілмейтіндігі анықталады. Ал егер обсерваториялық ауруханаға жатқызылған жағдайда коронавирустың бар жоғын анықтайтын тест жасалады. Қазіргі таңда Павлодар облысы бойынша 388 адам карантинге алынған. Олардың 63-і стационарлық бақылауда. Жоғарыда аталған адамдардың барлығы COVID-19 вирусы таралған елдерден ұшып келген. Сондай-ақ Павлодар, Екібастұз және Ақсу қалаларынан 845 орын дайындалған. Сала мамандары өңір тұрғындарын дүрлігуге салынбай, сақтық шараларын дұрыс жасауға шақырады. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ерубелевский, Ертіс ақпарат.